14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Ене мен келін арасындағы қарым-қатынас. Балаларда жиі кездесетін көз аурулары. Босап қалған ыдысты пайдаға асыра аламыз ба? Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бала адамның бауыреті. Кез келген ата-ана өз шаңырағында шыр етіп дүниеге келген сәбиге ең жақсы есімді қоюға тырысады. Негізінен, жаңа туған сәбиге есім таңдауда қазақтан дана, қазақтан шебер халық жоқ. Алайда, әрбір ата-ана баласына ат қоярда, өзіне жүктелер жауапкершілікті жете сезініп, оған сақтықпен қарағаны, он ойланып, он толғанып барып қана жүрегі қалаған есімді сәбиіне қойғаны абзал. Өйткені, есімнің адам өміріне ықпалы айрықша. Диар ел ішінде сирек кездесетін есімдердің бірі. Араб тілінде «диар» сөзі «отан», «өлке», «аймақ» мағынасын білдіреді. Қазақтың аяулы ұлы Дінмұхаммед Қонаев пен классик жазушы Мұхтар Әуезов құда болып немерелеріне осы есімді берген. Дінмұхаммед есімінен «ди», Мұхтар есімінен «ар» жалғауларын қосып, «диар» мыспысын дүниеге әкелді. Есімі ел халқының жүрегінде сақталсын, жақсы азамат болсын, алғысқа бөленсін деген жақсы ниетпен қойған. Мәриям. Оның мағынасы «сүйікті, етене жақын» деген мағынаны білдіреді. Тарихта бұл есімді еленген әйелдердің таңты, ықпалды тұлғалар болғаны белгілі. Ономастикалық зерттеулерде «Мәриям, Мәрия» есімдері «сәби, әділ, турашыл болсын» деген ниеттен туындаған деп жазылады. Мәриям Иса пайғамбардың, оған Алланың сәлемі болсын анасы, Алла Тағаланың тазартып, күллі әлемдегі әйелдерден ардақты еткен пендесі. Алтай. Түркі және моғол тілінде «алтай» сөзі «алтын» деген мағынаны береді. Күллі түркі жұртының алтын бесігіне айналған «алтай» тауын моғол халқы «алтын тау» деп те атайды. Қазақ жаңа туылған сәбиге жақсы адам болсын, өмірі тек жақсылықпен өрілсін деген ниетпен осы есімді береді. Алтай ел ішінде жиі кездесетін есімдердің бірі. Отбасында келін мен ененің арасындағы сыйластықтың мәні зор. Көп жағдайда шаңырақтың шайқалмауы, отбасының айрандай ұйып отыруы, береке мен бірліктің кең өріс алуы да ене мен келінге тікелей байланысты. Ене мен келін алғашқы күндерден ақ ауызбіршілікті болу үшін қандай амалдар жасау керек? Ол да біреудің мәпелеп аялап өсірген қызы, сондықтан жағы санасы, көкірегі ояу, көкірек көзі ашық, адамгершілігі жоғары ене болса, өзі де сол мектептен өтті. Өзі де бірнеше жыл бұрын, 20-30 жыл бұрын, ол кісі де табалдырық аттаған, үй алып, еменіп, біреудің үйіне кіріп кету оңай емес. Сол кезде барлық жылы жұмсағын алдына қойып, қызым деп, қызына жасаған әмәміле жасап, білмеген тұстарын, олқылықтарын айта отырып, тәрбиесін сондай тәрбиенің жақсы, керемет, өнегелі жақтарын көрсетсе, ол ене мен келіннің арасы арғарай өте жақсы болып кетеді. Өйткені достық мәміле алғашқы күндерден орнықты. Олардың өзара бір-біріне түсінігі, бір-біріне деген сый құрметі арта түседі. Келіндерге қандай кеңес бересіз? Негізі ене мен келін өзара қарым-қатынасында туралы аз айтылып, аз жазылмайды. Ол туралы осы ғасырлар бойы келе жатқан бұл бітпейтін сондай бір терең тақырып. Негізі ене мен келіннің арасындағы қарым-қатынас кез келген өзара қарым-қатынастың алатын тұсы сияқты адамгершіліктің алтын қағидаларына орнатылғаны дұрыс. Адамгершіліктің алтын тұғырына бекітілгені дұрыс. Яғни жамандыққа жақсылықпен жауап беру, сабыр ету, шүкір ету, кемшіліктеріне кешіріммен, мейіріммен қарау, және жағы келін өзде ене болам деп, ал енелер жағы қартайғанда бойынан күш-қуаты кетіп, сондай бір халде
Алла Тағала ғана біледі ғой, кімге қандай тағдыр жазылғаны. Сондықтан сол мезетті де ұмытпай жүрген жақсы. Өйткені сондай өмірде енелер мен келіндерді көрдім. Өмір бойы ата-енесімен тұратын адамдар да бар. 50 жастағы үлкен әпкелеріміз, мысалы, 70-80-дегі ата-енелерін бағып, сол үйге 30 жыл келін болып отырған сондайлар да бар. Үлкен өзі ене болып отырған кісі, сондай енемнен бата алдым деп айтып отырды. Сонда жаңа енесі қауқары кетіп, кәрілік әбден жеңіп, төсек тартып қалған кезінде науқастанып, сонда жаңағы өзі де үлкен жасқа келген әжептәуір немере шөбере сүйіп отырған жаңа келіні, соны өте жан жүрегімен қызмет қылып жаңа кісіні аялап, жас баладай жуындырып, шашын тарап, таза киімін киіп, жылы жұмсағын беріп, солай жаңа қолынан о дүниеге аттанған екен. Сонда енемнен бата алдым деп айтты ол кісі. Сонда мен енемнен бата алғамын, және соны өте сондай бір мақтаныш бейін, сондай бір немен айтты да, сондай ауыз толтырып, сондай қиыншылықтарға төтеп берген едім Алла Тағала енді. Сондай маған өзіме де жақсы келін нәсіп болды дегендей. Яғни келін тарапынан болсын, ене тарапынан болсын, жаңа айтқанымыздай, адамгершіліктің асыл қағидаларына сүйенген ара қатынас болу керек. Яғни өзара өтірік айтпау, өзара кіналаспау, жала жаппау, қиянат жасамау, және сый құрметін жоғалтпау. Өзара көркем мәмілені қалай орнату керек? Қандай жерге келін болып түскен келін де, қандай жерден келін алған ене де, өзара бағанаға айтқанымыздай, сөзіміздің басында айтып өткеніміздей, іші толған тазалық болған нәрсе, адам толқыған сәтте тазалықпен позитивті ғана сыртқа шығара алады, ізгілікті ғана шығара алады. Ал іші толған жамандық болған адам, ол қозғалған кезде, одан төгіліп сыртқа шығатын, лықсып шығатын нәрсе, ол жамандық. Яғни өте жақсы сөз бар ғой, өзін өзі есепке тарту, өзіне өзі жаңдай, мына жерім дұрыс па, бұрыс па деп өзіне өзі есеп орнатып отырған адам, ол шектен шықпайды. Ол білет өзінің, мына жерде қате істедім, енді оны істемеуге тырысайын деп тәубесіне келіп, кешірімшіл болады, кіші пейіл болады, адамгершілігі де оның жоғары болады. Ортаға жаңдай лаң, яғни проблема түсіп кетсе, ол жылдар бойы ол тек қана улы зәр шашатын өзара қарым-қатынас сондай болып кетеді. Соны барынша болдырмауға екі тарапта тырысу керек. Балаларда болатын көз ауруларының белгісі. Ата-ана баланың дене бітімі мен қимылындағы өзгерістерге жіті көңіл бөліп отыруы керек. Көзін жыпылықтату. Бала үнемі көзін жыпылықтатса, көзіне беймәлім нәрсе түсіп кеткендігін ескерумен бірге, көзіне ақ түсу, көзінің дәнекер қабықшасының қабынуы сынды ауруларда осындай белгі байқалатынын ескеріңіз. Егер баланың көзін үнемі жыпылықтату себебінен бет-әлпетінде өзгеріс болса, онда бұл кішкене балаларда көп кездесетін тынымсыздық ауруының белгісі болуы мүмкін. Сондықтан бұған немқұрайлы қарауға болмайды. Балаларда жиі кездесетін көз аурулары қандай? Балаларда жиі кездесетін көз ауруларына тоқталсақ, олар туа пайда болған және жүре пайда болған деп екі үлкен топқа бөлінеді. Туа пайда болған аурулар ол көбінесе тұқым қуалайтын аурулар және де құрсақ ішіндегі жатқан нәрестеге әсер еткен әртүрлі зиянды факторлар әсерінен пайда болатын ауруларды айтамыз. Тұқым қуалайтын аурулардың негізгісі ол көбінесе катаракта ауру, яғни қарашыққа ақ түсіп баланың көрмей қалуы, және де суқараңғы глаукома дейміз, яғни көзішілік қысымының жоғарылауын салдарынан пайда болатын ауру. Кейбір кезде көзіші ісіктері, ретинопластома деген ауру, тұқым қуалайды, Марфан синдромы сияқты ауру, тұқым қуалайтын ауруларға жатады. Сонымен қатар, көзін нұрдан көлегейлесе, мұндай балалар өте жарық ортада көзін жұмып алады, қараңғы жерлерде ойнағанды ұнатады.
Бұл қызыл сулы бөрткен және басқа да жұқпалы аурулардың белгісі болуы мүмкін. Сондықтан баланың жарықтан жасқану белгісі байқалса, дәрігердің көмегіне жүгінген жөн. Көзі ауыратын бала мен көзі ауыратын ересектің айырмашылықтары қандай? Балалардың ерекшелігі олар әріне шағым айтпайтын, сол ересек адам сияқты. Көп уақытқа дейін өз көзіндегі бар ауруын ата-анасынан қорқып, жасырып жүреді, оған мән бермейді де. Бізге келген балалар көбінесе асқынған сатыларда келеді. Және де балалардың ішіндегі организмнің ерекшелігі кез келген отаға олардың көзінде қатты қабыну басталып, сондай басқа ерекше жүреді, бәр процестері өте қарқынды жүреді көздің ішіндегі. Сондықтан бір жағынан олардың барлық жасаған оталардың көп жағдайда нәтижесі өте жақсы болып, олар кейбір кезде толық көру де қалпына келумен бірге, кейбір кезде мындай пролиферативті реакциямен көздің ішін тыртықтанып, қатты қабынумен де болуы мүмкін. Яғни балалардың көз аурулары ол ерекше бір сала, және де оларды емдеу өте кейбір жағдайда қиындыққа соғады. Бірақ балаларды, жаңа айтқандай, репаративті процестері де өте жақсы. Дер кезінде ем жүргізгенде көз көруін сақтап қалуға да болады. Алыстан көре алмау. Бала кітапты немесе басқа нәрселерді көзіне өте жақына келіп қараса, жедел дәрігерге көрсету керек. Балаларға теледидар, компьютер, қол телефонына қаратпай, оған қажетті витамин, кальций және басқа минералды заттар беріп, түрлі дене шынықтыру әрекеттеріне қатыстырып, ағзасының ауруға қарсылық қабілетін жоғарылату керек. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Мен сіздерге нандай босап қалған ыдыстардан қажетті бұйым жасауды үйретемін. Ол үшін бізге ыстық желім, босап қалған ыдыс және де мынандай арқан қажет. Ал енді бастаймыз. Ыстық желімді ақырындап басамыз. Және де былай шып арқанды шапыстырамыз. Осындай босап қалған ыдыстарды тастауға асықпаңыздар. Себебі бұлардан да пайдалы зат жасауға да болады. Ыстық желіммен ақырын жасаймыз. Мінекі бірінші жолын аяқтап қалдық. Енді екінші жолына келдік. Енді екі жолын бажасақ бітеді. Мінекі бітті, енді аяқталған жерінен қайшымен қырқып аламыз. Міне, қиып алдық. Мінекі біттім, мен енді бұны сәндегім кеп тұр. Сондықтан мен мынандай дайын гүлдерді таңдадым. Қазір мен мынау гүлдермен жабыстырамын. Нөкілдердің артына ыстық желімді жағып аламын да.
әр жаққа әдемілеп жабыстырамын. Мінекі менің әдемі қорапшам дайын болды. Енді оған қайшыны салса болады. Және де әртүрлі қарандаштарды да салса болады. Және де тарақты да. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сау болыңыздар! Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген үміттеміз. Келесі бағдарламада жүздескенше.